Арма қадырменді көрермен, Атамекен Бизнес Ченнелде кезекті эксклюзивті сұхбаттың уақыты. Біздің бүгінгі қадырлы мейманымыз мемлекеттік басқару саласындағы Азия қауымдастығының президенті, Корея Республикасындағы Янсе университетінің профессоры Пан Сук Ким Мырза. Good morning, Mr. Ким. My first question is... Ким Мырза, сәуір айының 10-14 күндері мемлекеттік басқару саласындағы Азия қауымдастығы Астанада ауқымды конференция өткізбек. Сұхбатымызды осы жиыннан бастасақ, оның тақырыбы қандай болмақ? Астанада мемлекет қызмет саласындағы аймақтық хаб бар. 2013 жылдан бері ол осы аймақта нәтижелі жұмыс істеп келеді. Зерттеулері, инновациялық тұжырымдар бар. Ал сәуірде өтетін конференцияда біз мемлекеттік қызметтің дамуы мен қазіргі уақыттағы негізгі проблемаларын ортаға саламыз. Оның нәтижесінде не күтесіздер? Жалпы мемлекеттік басқару секторының Орталық Азиядағы, Евразиядағы үлгілері талқыланады. Жеке Қазақстанның тәжірибесі өзге елдер үшін қызық. Оның ішінде мемлекеттік саясат, азаматтық қызмет көрсету бағыттары бар. Сондықтан ғылыми конференцияға академиктер мен тәжірибелі мамандар келеді. Қатысушылар Қазақстандағы инновациялар жайлы білгісі келеді. Орта азиялық өзге елдердің тәжірибесі жайлы біле алады. Бұл жиынның аса тиімді болғаны да маңызды. Қазақстан тарапынан оған студенттер, мемлекеттік қызметкерлер қатысат деген ойдам. Қазақстандағы мемлекеттік қызмет жүйесін аз кем зерттесеңіз, осы салада бізге не жетіспейді деп ойлайсыз? Менің ойымша, елді дамытудың басты тетіктерінің бірі оның мемлекеттік қызмет жүйесін дамыту, жаңғырту. Егер қызметкерлер білікті болса, этиканы сақтаса, үкіметтің жұмысы сәтті, тиімді болады. Ол елдегі әлеуметтік экономикалық саяси жағдайға да оң әсерін тигізеді. Әлемде мемлекеттік қызмет жүйесі мінсіз өзгелерге үлгі бола алады дейтіндей мемлекет бар ма? Бұл сұрағыңыз өте қызық. Оған айтарым, Орталық Азияны алсам, Қазақстан бұл аймақта жетекшел. Көрші мемлекеттер де өте жылдан дамып келеді. Мысалы, Қырғыз Республикасы, одан соң Тәжікстан, Өзбекстан, Түркменстан да инновация жөнінен Қазақстанның соңынан ілесе алады деп. Әрине, әр елдің өзіне ыңғайлы өз тәжірибесі бар, бірақ меніңше, көрші елдермен бұл салада бірігіп, жан-жақты тиімді жұмыс жасауға болады. Thank you and also interesting to know you. Ал оңтүстік Корея бізге үлгі бола алар ма еді? Қазақстан үшін Корея жақсы үлгі болады деп ойламаймын, бірақ қызықтыратын болса, бір-бірімізді үйрете аламыз, тәжірибемізбен бөлісуге дайынбыз. Бүгінде мемлекеттік қызмет саласындағы ең үлкен кедергілердің бірі қай елде болмасын жемқорлық шығар. Онымен күресудің ұтымды жолдары қандай деп ойлайсыз? Жемқорлық өте күрделі мәселе. Оны жеңу үшін алдымен үкіметтің өзі, оның ықпалы сөзсіз мықты болуы тиіс. Ал онымен айналысатын тікелей орган, яғни жемқорлық пен күрес қызметінің құрығы ұзын, әрі жазасы қатаң болуы тиіс. Әсіресе ауға ірі балықтар түсіп, олар заң бойынша барынша қатаң жазасын алса, өзгелер үрейлене бастайды. Ал ұсақ шабақтар сотталса, ол ешкімге сабақ болмайды. Мемлекеттік қызметкерлер көбінесе жалақы төмен деп сылтауратып жатады. Бірақ жемқор болу үшін бұл себеп емес. Дегенмен олардың табысы жеткілікті болғаны да маңызды. Өткен жылы Қазақстан мемлекеттік басқару жүйесін біршама жаңғыртты, жаңа ережелер енгізді. Бұл жайлы естіген болсаңыз, не айталар едіңіз? Реформаларыңыз жайлы оқыдым. Әуелгі ниеттеріңіз жақсы. Аттестация арқылы қызметкерлердің еңбек өнімділігін бағалауға болады. Бірақ шын мәнінде ол ойлағандай тиімді болмауы да мүмкін. Адами факторлар молынан әсер етеді. Сондықтан әрдайым өзге елдердің тәжірибесін зерттеп, қажет болса негізге алған пайдалы. Мемлекеттік қызметтегі мамандардың саны жайлы не ойлайсыз? Олардың саны көп болғаны дұрыс па? Қызметкерлердің саны деген мәселе жиі талқыланады, әрі пікірталастар көп болады. Мен өзім қысқарту деген сөзді ұнатпайым. Оның орнына қажетті кадрлар санын нақты анықтай білу қажет. Одан соң мамандардың өнімділігін қалай арттырамыз деп ойлану керек. Сол маңыздырақ. Қызметкерлерді қысқарту есебінен үнемдейміз деп жатады, бірақ бұл логикалық тұрғыда дұрыс көрінгенмен қисынсыз шешім. Енді сіздің өз еліңіздегі басқару жөнінде бір сұрақ. Оңтүстік Кореядағы қазіргі жағдай жайлы не айтар едіңіз?
Бұл мәселеде заңның елегінен өткізіп жіті тексеретін көрмеленген тұстар бар. Бірақ алдағы бірнеше айдың ішінде конституциялық сот бұл жағдайдың нүктесін қояды. Біз жаңа президент сайлайтын сияқтымыз. Көрермендердің есіне салайық, бүгін бізбен сұхбаттасқан мемлекеттік басқару саласындағы Азия қауымдастығының президенті, Корея Республикасындағы Янсе университетінің президенті Пан Су Ким болатын. Сау болыңыздар.